Бүгінгі біздің сабағымыз ю дыбысы мен әрпі. Балалар, тақтаға назар аударайықшы. Не көріп тұрмыз? Бал көріп тұрсыздар. Балдың дәмі қандай? Тәтті, дәмді, дұрыс айтасыңдар. Ал осы балды қай жануар жақсы көреді? Аю жақсы көреді, дұрыс айтасыңдар, балалар? Ал кітаптарында қарасаңдар, балалар? Кітаптарында қарасаңдар, міне. Қай жануар дедік, жаңа айттық? Олай болса, балалар, ю әрпімен танысамыз. Аю дегенде ю әрпі қай жерінде кездесіп тұр? Соңында. Міне ю әрпіміз бізді ю әрпіміз. Ол дауысты жуан болып келеді, балалар? Бәріміз бірге айтайықшы. Ю. Дауысты ма, дауыссыз ба? Дауысты. Ал естілгенде қалай естіліп тұр? Ю. Жуан. Яғни жуан естіледі екен, балалар? Жуан дауысты дыбыс. Келесі кезекте балалар суреттерге қарасаңдар мұқият, Аю не істеп жатыр мына суретте? Бал жеп жатыр, балалар? Дұрыс айтасыңдар. Бал деген, айтайықшы бірге бәріміз. Ал одан кейін қандай жағдайға ұшырады? Не істеді? Балдан неге шықты? Аралап шықты, Ол не істеді? Ашқарақ аю. Қаша жөнелді. Ал ол қандай аю? Қомағай аю, балалар? Ол не істеді? Қомағайланып балды жем жатты. Соңында қандай жағдайға душар болды? Оны аралап қоршап алды. Ол сасқанынан не істей бастады? Айтыңдаршы, не істей бастады? Дұрыс айтасыңдар, қаша бастады. Келесі, балалар. Яғни аю дегенде ю әрпі қай жерде кездеседі? Соңында. Ал енді қандай сурет көріп тұрсыңдар? Ою, ою көріп тұрсыңдар. Ою дегенде ю әрпі қай жерде кездесіп тұр? Соңында. Дұрыс айтасыңдар. Ою, келесі кезекте балалар кім қандай сөздер айтады? Ю әрпі бар. Ю әрпі басында, ортасында және аяғында кездеседі. Кім айтады екен? Ю әрпі бар сөздер айтайықшы. Юбка дұрыс айтады. Ою. Жоқ, онда ю әрпі жоқ, балалар жабысқанда. Тағы кім айтады? Ою дедік, айттық. Аю. Тою. Тағы да қию. Яғни қайшы мен қағазды қию. Матаны қию десек сөйлем болып тұр, балалар? Ал қию десек тек қана сөз, Қима, қию, бәрі жүргендерші. Қима, қию. Келесі кезекте. Балалар, ю әрпі, жалпы. Біз ю деген кезде бірінші дұрыс айтасыңдар. У естіледі, балалар. Яғни ю әрпі қосарлы дыбыс. И әрпі, қысқа и әрпі. Дауыссыз. У әрпі дауысты. Яғни осы екеуіне шығатын ю әрпі дауысты. Яғни қосарлы дыбыстан жасалып тұр, балалар? Жақсы. Айтайықшы, тағы да бір. Ю. Аю. Жоқ, шатаспаңдар.
Қандай боламыз? Өзіміз қалай сұраймыз балалар? Не деп жазамыз? Қию деп жазамыз. Қию. Қию. И әрпі. Осы соңында. Қандай сөз? Қию. Қию әрпі қай жерде кездесіп тұр? Қай жерде? Қай жерде кездесіп тұр? Жоқ, қара басында қарапанда. Қай жерде? Соңында. Қандай? Текшеме белгілейміз. Қандай түспен? Тамаша. Жақсы. Келесі кезекте келеді. Сүндет. Сүндет. Тынышталамыз. Қалай отырады оқушы балалар? Жаю. Балалар, жаю. Біз әріпті бөлген болатынбыз. Жыны өттік, аны өттік, иә? Жаю деп жазамыз. Қандай сөз шықты? Қандай сөз қатты айтады? Ю әрпі қай жерінде тұр? Қай жерде кездесіп тұр? Басында ма, соңында ма? Қай жерде? Иә, соңында. Қандай түспен белгілесек? Келесі. Келеді. Тынышталамыз, тынышталамыз. Жәнелі, әгелі ғой жәнел. Қандай сөз шығады? Ша. Оқыш. Қандай сөз шығады? Ша. Ю әрпі қай жерде кездесіп тұр? Соңында ма, басында ма? Қандай түспен белгіледі? Жақсы, отырамыз. Ал енді бәріміз осыны оқиықшы, балалар. Хормен оқимыз, иә? Қию. Қай жерде кездесіп тұр? Балалар, қараңдаршы, ю әрпі. Я? Қалай жазылады? Бәріміз айтайық, шеңберді әкеп алаңға. Шеңберді әкеп алаңға. Байлап қойды бағанға. Байлап қойды бағанға. Яғни шеңберді әкеп алаңға. Неге ұқсайды? Әкеп алаңға. Байлап қойды бағанға. Қандай әріп шықты? Ю. Шеңбер, иә? Неге ұқсайды дедік? Шеңбер. Тамаша. Енді ауада жазайықшы барлығымыз. Ауада. Ауада жазайықшы ю әрпін. Ю әрпін ауада жазамыз. Ю әрпін. Балалар, қараңдар. Тынышталамыз. Барлығымыз бірге ауада жазамыз. Дайындаймыз. Қарындашымыз қайда? Қарындашымызды аламыз. Не істейміз? Ю әрпін жазамыз, иә? Таяқша сызамыз. Сосын ортасында шеңбер. Тағы да бір рет жазайық.